Дайындатып қос артып, жау жарағын асартып, бер деп тәңірім тілекті, елестетіп үмітті. Көшкен байтақ елдей боп, асқардан соққан желдей боп, елінің жиып батырын, айтып жұртқа ақылын, күй мен жыр боп ермекке тіктіріп алтын шатырын. Естерсіз, білерсіз, алыстан жауын іздеген, көрсе де жолдың бейнетін, балдырғандай жас батыр, үміттен күдер үзбеген. Осындай ұзақ сапарда күлісіп жылы жүзбенен жетеміз деп өктеген, жұлдызы туып маңдайдан сыналып шыққан майданнан. Қырандайын қаранған, тотыдайын сыланған, ақылға дана айлалы, қалың шекті еліне тигізем деп пайданы. Бірнеше күн жол жүріп, азғын емес мол жүріп, Жайықтың кірген шетіне кісі салып алдына, жаудан хабар алдырған, кетірген елдің мазасын, естерінен тандырған, аспан күнсіз, ел үнсіз, бәрі де бүлген ағайын, қатын бала сары уайым, талай шашын жұлдырған, елге салып ылаңды, мал дүниеге ие жоқ, озбырлығын оздырған, қаршығаны жіберіп, жатқан жауға сездірмей, Сырлыбайдың алты ұлы бұл дағы елін жидырған, Сансызбай берен келді деп, жауыңды жатқан қудырам, Сырлыбайдың алты ұлы жиылған елдің адамы, Сансызбайға қосылған. Бұлардың көріп қарасын, Қорен келіп қалды деп, шабуылдап қалмақтар шабуылдап шауып шұбырған. Қалмақтар жатқан қуанып, хан Қоренді көре алмай, кім екенін біле алмай, қарауылдап көз алмай, көздерін ашып тұс қарап, бірін-бірі табалап, көп атына міне алмай, мұны көріп Сансызбай қорлыққа көрген көне алмай, көк бурылды ойнатып, алдынан шықты төзе алмай, тоқтар емес жас батыр, жауынан шаншып кек алмай. Келген жетіп қасына, көктен жасын түскендей, қалың жаудың басына, бас бұрғызбай қашыра, Сырлыбайдың алты ұлы қосылып келді қаршыға, бас аман қылып жау қашты, қозғалғандай Қаратау, Сансызбай кеткен аралап, қайра жауын қоралап, өлімтігі шұбалып, аяқ асты қалды жау, ақ түйе қарнын жарғандай, алты шекті қалың ел, елдің үстін шаң басты, жердің үстін қан басты, қамалып жатқан қалың жау, ақылынан адасты. Қамалын бұзып қалмақтың талайларға жол ашты, бөлек-бөлек қылады, есепсіз көп қырады, жауын қуып Сансызбай енді шүкір қылады. Елді қамап қуырған, ұшырып күлін суырған, туырлықтай ту алған, туын қанға суарған, қалың шекті қуанған, енді сабыр қылады, қатыны мен баласы. Елің шулап жылады, Сырлыбайдың алты ұлы, Сансызбайдай төрені, көрсетіп құрмет көп елге, 30 күн ұдай ойын қып, 40 күн ұдай тойын қып, ақ отаулап арттырып, қазына мүлкін тарттырып, ұзатқан осы жер еді, айтып айтпай немене, қыз жібектей сұлуың, Сансызбайдай баламен, мақсұтына жетісіп, дүниеден өткен деп еді.